23 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, сіздің асығыстық жасауыңыз қалыптасқан нәрселерді бұзуы мүмкін. Сол себепті асығыстық пен шикіліктен аулақ болыңыз. Аяқ асты болған нәрселерге жоспарларыңызда серіктестермен келісілген нәрселерді бұзуына жол бермеңіз. Қазіргі таңда барлық жоспарларыңызды пысықтап, еш нәрсенің жоспардан шығып кетуіне жол бермеңіз. Қысқасын айтқанда асықпаңыз, тек ойланып барып қана әрекет жасаңыз. Торпақ, айналаңыздағыларға барынша адал болуға тырысыңыз. Олар да өздері тарапынан сізге адалдық танытатын болады. Бұл күні сізге бұрындары мүмкін емес болып көрінген шаруаларды сіз бағындыра аласыз. Бұл күні жалғыз емес, өзгелермен бірігіп, топ болып әрекет жасағаныңыз дұрыс болмақ. Өзгелермен бірге әрекет етсеңіз, сіз ала алмайтын қамал, бағындыра алмайтын белес болмайды. Егіздер, бұл күннен үлкен жеңістер мен зор нәтижені күтудің қажеті жоқ. Есесіне бұл күні сіздің жиі жолыңыз болады. Сол себепті сәттілік пен жолыңыз болған жерлерде барынша пысықтық танытып, мүмкіндіктеріңізді осыңыздан шығарып алмаңыз. Шаян, бұл күні ешкімге соқтықпай, ешкіммен күреспей, тек өзіңізбен ғана болып, барынша сабырлықтан туға тырысыңыз. Қарапайымдылықтың барлығына да жарасатын естен шығармаңыз. Бұл күні жаңа шаруаларды сонымен қатар жобаларды бастаудың сәті түспейді. Сол себептен аяқсыз қалған шаруаларыңызды аяқтауға бар күшіңізді, назарыңызды бұрыңыз. Арыстан, бұл күні эмоцияңызды бақылауда ұстауыңыз керек. Ашуыңызды көрсетемін деп, жаныңыздағы жазықсыз жандарды өкпелетіп алуыңыз мүмкін. Ұрысу оңай, татуласу қиынға түседі. Сол себепті назарыңызды тек жұмысыңызға ғана бұрыңыз. Ұрыс жағдайы сізге ешқандай да пайдасын тигізбейді. Бегеш, егер маңызды шаруаңызды немесе ойыңыздағы жоспарларыңызды жүзеге асырғыңыз келсе, бұның барлығына дерлік жаңа білім мен жаңа тәжірибелердің қажет боларын естен шығармаңыз. Егер қалаған нәтижеге қол жеткізіңіз келсе, ерінбеңіз. Бастаған шаруаңызды аяғына дейін жеткізбейінше күресіңіз. Таразы, егер ішкі дауысыңызды тыңдай білсеңіз, тіпті аяқ астына пайда болған жұмыстарды, шаруаларды дұрыс бағалап, өз ретімен атқарып шыға аласыз. Ал басқа шаруаларыңыз ойдағыдай, тек қызбалыққа салына көрмеңіз. Сабырлық танытып, барлығын ой елегінен өткізіп алыңыз. Бәлкім, сіз проблема деп тұрған нәрсе, тек қана сіздің басыңызда емес, миллиондаған адамдардың басындағы проблема болуы мүмкін. Сол себепті, тек өзіңізбен бола біліңіз. Барлығы да жақсы болады. Саршаян, еркелікті қойыңыз. Есіңізде болсын, өз өміріңіздің сапасы тек қана тікелей өзіңізге ғана байланысты. Жалқаулық басып бара жатса, өзіңізді қинап, пайдалы шаруалармен айналысуға өзіңізді мәжбүрлеңіз. Бұл күні бұрындары атқарған жұмысыңыз үшін сыйақы да алуыңыз мүмкін. Мерген, дамып өсуіңізге зор мүмкіндіктер бар. Жетістіктерге қол жеткізуге бір ғана кедергі болып тұр. Ол тек қана өзіңіз. Сол себепті көз қорқақ, қол батыр деген нақыл сөзді естен шығармай, алға әрекет етуді тоқтатпаңыз. Бұл күні өз эмоцияңызды да бақылауда ұстай біліңіз. Егер өз өзіңізді қолда ұстай алмасаңыз, келіссөздер мен келісімшарттардың шырқын бұзып алуыңыз мүмкін. Тауышқа, өмір бумеранг деп жатады. Бұл күні орын алатын көптеген жағдайлар бұрындары сіздің басыңыздан өткенін байқайтын боласыз. Соңғы уақытта сізге жасалған ұсыныстардың барлығын еске түсіріп көріңіз. Егер қаласаңыз, жұмыс орныңызды ауыстырып, немесе қосымша табыс әкелетін жұмыстарды да қолға алуға болады. Соқойғыш, өз күшіңізге ғана сеніңіз, берілмеңіз, сонда ғана несібеңіз қолдан тайып кетпейді. Өзіңізге тесілі нәрсенің барлығын алатын уақыт келді. Бұл күні қолға алған шаруаларыңызда жақсы нәтижелер көрсетіп, жасаған жұмысыңыздың да сияқысы мол болады.
балықтар, ұрыс пен даулардан қашып құтылу мүмкін болмаса да, оларды жұмсартуға болады. Сөз таластық жағдайлардан бойыңызды аулақ ұстаңыз және өзгелердің сіздің ашуыңызға тиюіне жол бермеңіз. Әріптестеріңізге, достарыңызға, тіпті серіктестеріңізге өз эмоцияңызды көрсетпеуге тырысқаныңыз жөн. Сонда ғана сіз жағымсыздықтардан барынша аулақ боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.